Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге Кастл KZ. Бүгін сіздермен бірге ойнамаймыз, достар. Бүгін мен сіздерге, менде конкурс болайын деп жатыр и мен соған спонсор жинап жатырмын, достар. Егер де менің спонсорым болғыларыңыз келсе, ВК-ға жазыңыздар, достар. ВК описание қалдырамын и комментарийді қалдырып кете салатын боламын, достар. Короче, бізде конкурс болайын деп жатыр. Конкурс жайлы басқа бөлек видео шығаратын боламын. Бүгін видео бізде спонсор жайлы, достар. Спонсорлар 200 теңгеден болады, достар. Мен бір мықты баладан не алайын деп жатырмын, личный видео алайын деп жатырмын. Осы видеомды мен ол өзінің каналына шығаратын болады, достар. Өзінің каналына шығарғанда, оның каналында көп подписчик бар, нақтысын айта алмаймын, достар, бірақ өте өте көп, достар. Оны көп адам көреді, контент өте көп. И сол адам мен осы видеоны шығарып беретін болады, достар. И өтініш алыңыздар и ВК-да бәрін жазатын боласыздар, достар. И менде личный группа бар, Кастлдың подписчиктері деген. Ол жаққа әртүрлі не, пиар жайлы, әртүрлі нелер жайлы не істесеңіздер болады. И мен ВК-ма кіресіздер, маған сообщение жазасыздар, «Мен сенің подписчигім» десеңіздер болды, мен сол неге, группаға қосатын боламын, достар. Ал сол группада спонсор жайлы и не жайлы нақтысын айтатын боламын, пиар жайлы. Ал біз сіздермен болған Кастл KZ. Бәріңе пока пока.